Елімізде 2,5 миллион қазақстандық тұрғын үй кезегінде тұр. Ресми тіркелмегендердің саны бұдан да көп болуы мүмкін. Отандастарымыз үшін өзектілігін жоғалтпаған бұл мәселе оңтайлы шешілуі мүмкін. Оған себеп күні кеше елбасы ұсынған жаңа бағдарлама. Пайызымен алғашқы жарнасы төмен, төлем мерзімі ұзақ, демек ай сайынғы қаражатын түгелімен ипотекаға емес, өзге де қажеттіліктеріне жұмсауға мүмкіндік туады. Баспанаға қатысты әлеуметтік бастаманың егжей-тегжейін әріптесім тарқатып айтады. Қалдыбековтар отбасы елордада 5 жылдан бері пәтер жалдап тұрады. Үйдің де жердің де кезегіне тіркелген. Жас жанұя ретінде талай табалдырықты тоздырғанмен одан қайыр болмапты. Тірнектеп тапқан табыстары тіршілік нәрінен әрі аспайды. Ендігі бар үміті жаңа бағдарламада. 7% берсе, онда әрине жетеді. Өйткені күйеуімнің табысы, менің табысым бар, әйтеуір екеуміз екі жақтап, бөтен пәтерге төлегеннен гөрі өз пәтерімізге төлеген ыңғайлы және тиімді деп ойлаймын. Тек Қалдыбековтар шаңырағы ғана емес, баспана зары әсіресе қалалықтар үшін әлеуметтік мәселе. Сондықтан да үйлі болармыз деп үміттенгендер өте көп. Ондай болса жақсы ғой, әсіресе жастарға кішкене жеңіл болатын еді ғой. Қазір бәрі арендада жүр ғой. Қанша баспанаға қол жеткізе алмай жүрген отбасылар бар, балалары бар кішкентай. Олар бірден сатып алу оларға қиын, және де үлкен пайызбен. Өте жақсы нәрсе деп ойлаймын. Елімізде зәулім тұрғын үйдің саны көп болғанмен бағасы халыққа қол жетімді емес. Бастапқы жарнасы 30-50%, несие мөлшері 14-тен жоғары. Жалақысы төмен қарапайым халық үшін бұл қалтаға үлкен салмақ. Елбасы осыны ескерді де есті бағдарлама ұсынды. Былай айтқанда 7-20-25 бағдарламасы арқылы ипотекалық несиенің жылдық мөлшерін 7%-тан аспайтын, бастапқы жармасы 20%-ке дейін, мерзімі 25 жылға дейін болады. Демек, несие мөлшерлемесі 7%. Қазіргі есеппен салыстырғанда 2 есе төмен. Алғашқы жарна да шағын. Бұл қазақстандықтар үшін қаншалықты тиімді болмақ, экономист мамандардың пікіріне сүйендік. Бұл бірінші рет Қазақстанда үлкен мерзімге беріліп отқан несие. Екіншісі мәселе бұл 20%-дық бірінші жарна. Бұған дейін Қазақстанда Жилстройсбербанк банк арқылы 30%-дан төмен беруге болмайтын тұғын. 10 миллион теңге дегеніңіз 2 бөлмелі пәтер алу, 2 миллион бастапқы жарна дейді де, 8 миллионын жаңағы 25 жылға 7%-дан төлеу керек деп есептейді. Сонда жылына шамамен ортасымен 560-580 мың төлеу керек болады. Демек, тапқан табысыңыздың көп бөлігі ипотекаға емес, өз қалтаңызда қалады. Әрі шамаңыз жетсе, ұзақ созбай 10-15 жылда жабуға болады. Қазір осы бағдарламаға байланысты уәкілетті органдарға тиісті міндеттер жүктелді. Қашан басталады, қандай бағыттар бар ол туралы алдағы хабарымызда айтатын боламыз. Ал сіз оған дейін алғашқы жарнаңызды жинай беріңіз. Раушан Сайлауқызы, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.